Қазақстандық чемпиондардың спорттық болашағы 10 күннен соң шешілуі мүмкін. Шешімді шығаратын халықаралық олимпиада комитетіндегі тәртіптік комиссия. Егер допинг расталса, оған қарсы 20 күннің ішінде шағым жасауға мүмкіндік бар екен. Ал түпкілікті ұйғарымды сонда кім жасайды? Тілшілеріміз біліп көрді. And he sticks it. London Olimpiadasında altın alıp iki dürkün şampiyon atanğan Ilyamen birge bükül halıq özlerde Olimpiadanın jeñimpazı bolğandai quwanğan edi. Ilyaga da qanat bütüp Rio turmaq, Tokyoda Kazaktın kök tuğun jelbiretuge sert bergen. Alayda Ilya Ilinmen qatar Zulfiya Çinşanlo, Maya Maneza jäne Svetlana Podobedovalardıñ qanınan arnayı preparattar şıkkanın dopingke qarsı agenttik mälim etti. Tiisti erejelerge säykes törtöwü de jarıstardan uaqtışa şettetildi. Қазіргі уақытта шешімді тек қана біз 27-ші осы айдың 27-сінен ғана біз қабылдаймыз. Қазіргі кезде ешкім бірде бір спортсменді халықаралық жарыстарға бармауға тежеу жасауға құқы жоқ. Тек қана негізгі шешім қабылданғаннан кейін ғана біз ондай мүмкіндікті сіздерге айтамыз. Үкімет бұл дауға қатысты соңына дейін спортшылар мүддесін қорғаймыз деп отыр. Өйткені бұл оқиға Илиндердің ғана емес, бүкіл Қазақстанның Лондоннан соң аспандап кеткен имиджіне дақ салуы мүмкін дейді. Көп деген спортсмендер жақсы юристерді алып, олардың шешімдерін кері әсері берген те белгілі. Сол үшін біздің әр спортсменде әрине қазіргі кезде былайша жан жақты дайындалып жатыр. Өз құқықтарын қорғауға олардың өз қажеттілігі бар. Агенттік 4 спортшыда тыйым салынған станозалолды қабылдаған деген шешімге келген. Аталған препаратта Windrop лаборатория компаниясы 1962 жылдан бері Winstrol деген атаумен шығарған. Бұл дәріні көбінесе анемияға қарсы және ота жасалғанда науқастың тез аяққа тұрып кетуі үшін қолданады екен. Сонымен қатар Елиннің қан құрамынан табылған дигидрохлорметилтестостерон және Чиншанлодан табылған оксандролон бұлшық еттерді өсіру үшін пайдаланылады. Соңғы препараттарды көбіне жеңіл атлеттер жиі қолданады. Мәселен, 1988 жылғы олимпиада ойындарында канадалық желаяқ Бен Джонсон осы препаратты қабылдаған үшін спорттан шеттетілген еді. Сол уақыттың өзінде бұл препарат тыйым салынған дәрілердің қатарында болған. Тура ауыр атлетикада Әзербайжан, Беларус, Қазақстан, Ресей, сол бұрынғы ТМД мемлекеттерінің спортшылары ұсталып отыр. Бір-бірімен байланысты да, өйткені олардың қолданатын препараттарын біз де қолданамыз. Ресей не қолданса, біз соны қолданамыз да. Қорышының еш кінәсі жоқ. Барлығы сол медицина қызметкерлерінің сол қасында жүргендердің қателігі де болуы мүмкін. Алдағы уақытта Халықаралық Олимпиада комитетінің тәртіптік кеңесі жиын өткізіп, атлеттеріміздің олимпиада ойындарында олжалаған медальдарын қайта қайтарып алу-алмау жайлы шешім шығаратын болады. Сондай-ақ Рио олимпиада ойындарына қатысуларда осы жиында нақты мәлім болмақ. Ал спортшыларға шектеу алдағы тергеу амалдары жүргізілгенше өз күшінде қала береді. Әнуар Карбозов, Влад Петров, Информбюро, 31-ші арна, Алматы.